Нұр Отан партиясы Арыс қаласының бүлдіршіндеріне қуаныш сыйлады. Қазығұрт турбаза демалыс аймағында жазғы демалыстарын өткізіп жатқан бүлдіршіндерге арнап концерттік бағдарлама мен сый сияпат ұсынды. Айта кетейік, лагердегі 137 баланың демалуына жағдай жасаған Семей қаласының Қазақ инновациялық гуманитарлық заң университеті болатын. Ормандағы болған оқиға ізімен атты қуыршақ театрдың қойылымы балаларды еріксіз ертегілер әлеміне алып барды. Жан-жауырарымен ән айтып, би билеген олар достасып қалды. Мұнан соң нұротандықтар дайындаған сый сияпат пен балмұздақ таратылды. Көңілді шара әрі қарай би кешіне жалғасты. Салқын ауа, табиғаты келіскен таулы аймақ балаларды қуанышқа бөлеп, мәз-мейрам күйге бөледі. Мен осы айдың бір күні келдім Арыстан. Ол кезде мен ешкімді танымадым, достарым да болмады. Ал қазір менде бәрі жақсы, ағайлар да, тәрбиешілер өте керемет екен. Осы жақта жақсы демалып жатырмыз. Облыстық филиал төрағасының бірінші орынбасар міндетін атқарушы Қалима Жантөреқызы Арыстағы үйлерге барып, жай-күйімен танысып, жөндеу жұмыстарының аяқталғанына куә болып қайтқанын жеткізді. Бүгінгі біздің мақсатымыз арыстық балалардың көңіл-күйін көтеру. Бұйыртса енді балалар демалыстан соң аман-есен жаңа үйлеріне оралып, оқуларын беске оқиды деген сенімдеміз, деді партия өкілі. Балалармен қауышып, сөйлесіп жатырмыз. Өте бәрінің көңіл-күйлері жақсы. Кейбіреулер ауылына қайтқысы да келмей жатыр. Демалушы балаларға барлық жағдайды жасап отырған Семей қаласының Қазақ инновациялық гуманитарлық заң университет қызметкерлері. Олар арыстық балалардың уақытын тиімді өткізу үшін барын салған. Университетіміздің атынан 100 бала осында демалып жатыр. Балалардың көңіл-күйі өте керемет. Мұндағы лагердегі директорлар барлығы риза болып жатыр. Нұр Отан партиясы Мақтаарал аудандық филиалда бүгінгі шараға өз үлестерін қосып отыр. Арнайы театр ұжымын алдыртып, мәдени тынығуына жағдай жасады. Райбаға Бақытжанқызы, Садыр Абдуманап, Тұра Ньюс.